Ал мына атақты Ақбұлақ әнінің шығатын Ақбұлаққа келіп тұрмыз мінекей. Бәкір Тәжібаевтың ауылы, Бөкеңнің ауылы алда жатыр мінекей. Соның ауылы Қара кесектің жері міне Ақбұлақ деген мінекей бұлақ мынарда міне. Осы арада жаңа басына бардық, әкесінің басына, Бәкір Тәжібаевтың. Енді міне Бәкір Тәжібаевтың өзі Алматыда жерленген дейді, Кеңсайда. Бірақ осы арада өскен, осы арада ауыл болған міне маңда. Мінекей мынау ғана, мынау сол Бәкір Тәжібаевтың Ақбұлақ деген бұлағы. Мынау мінекей соған арнап қойған жаңағы орындар екен. Жатқан жері Кеңсайда дейді, бірақ өзі осы арада өскен, осы арадан тәлім тәрбие алған. Қазір ананы түсіріп алайын. Бұлақ осы арадан шығып жатыр да? Міне, мына. Мынадан шығып жатыр мінекей. Сырылдап ағып, мынаған құйып жатыр. Мына қара, қаншама су ағып жатыр осы арадан. Мінекей. Ақбұлақ. Атақты Ақбұлақ әнінің авторы. Осы арада туған міне мына кісі. Бәкір атамыз. Міне. Мінекей. Міне, көрдің ғой. Көріп тұрмын иә. Күндіз түні бір тынбай дала кезген шапқылап, құмар едім өзіңе бала кезден Ақбұлақ. Әнге бөлек маңайды. Бөлек маңайды асып тасыпсың, ақ моншақтан аспанға шашыл шашып жатасың. Сенің келіп жағыңнан анам талай су алған, сенің келіп жағыңнан әкем атын суарған. Айналайын Ақбұлақ, асыр салды жағаңа, сенен артық өлкені бұл әлемнен табанға. Осы кісі. Осы араға Алматыдан қыздың қасындағы адамдар еріп келген ғой, көрсетші бізге Ақбұлағыңызды көрейік. Соншама бүкіл Қазақстанға, бүкіл елге тарайтын неғылған су ол деген кезде осы араны алып келіп таңқалған дейді ол, кішкентай ғана бір ағып өткен су осыған қосыла ән шығарғансың деп. Әркімге өзінің туған жері ыстық қой. Туған жерге деген махаббаты қой ол кісінің. Иә. Әркімге өзінің туған жері ыстық дейді. Міне, осы бұлақтың бойында туып өскен ол кісі. Осы арада ма? Мына арада мына машина тұрған жерде ауыл болған дейді бұрын. Қазір дым да жоқ. Осыдан қазір бір 4-5 километр жерде Жарқамыс деген ауыл бар. Осы арада 6 академик шыққан осы арадан. Байғанин ауданының Жарқамыс деген совхозы. Ал Сақтаған Бәйішев, Бәке кім еді тағы авторы? Сақтаған Бәйішев. Сақтаған Бәйішев, Назарбай Білиев академиктер. Сосын Өтежан Нұрғалиев, Бәкір Тәжібаев, Тобылжар Мағамбетов, Сәбит Баймолдин, сосын Есенбай Дүйсенбаев, осы кісі, осы Осы арада бәрі. топырақтан Осы жерде мына адамдар. Қазір мына сол жердің жұрнағы да жоқ мына. Бірақ осы арада өскен, осы арада оқыған дейді, осы арада кішкентай мектеп болған дейді кезінде. Ал осы арадан, осындай жерден бір ауылдан 6 академик шығып тұр. Ал Міне. қандай керемет киелі жер. Талғат, тыңда, дауыс сырылдап жатыр міне. Иә. Иә, естіп тұрмын міне. Иә. Сол Су ағып, қане, әне, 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 әне. мынаған құйып жатыр. Ана анарда ағып жатыр мінекей, аяғының астында жаны. Иә, иә. Ана қара. Міне, міне. Көріп тұрмын иә. Ал осыған, осының кішкентай ағып жатқан осы мынадан шығып жатқан су міне ақ бұлақ. Кезінде бұл жерде су өте мол болған. Кейіннен мына көзімен Тартылған ба? болған, соны ашып, жұрнағын өсіп, қазір енді міне ағып жатыр. Әне көріп тұрмын, тамшылап ағып жатыр екен. Иә. Әне шырылдап жатыр. Осы мына су соныкі, осының бәрі, осы ненің, сайдың бұл астының бәрі көз судан. Міне. Ақбұлақ мінекей. Керемет Ақбұлақ. Дәмін көрейік те, Бәке. Ә, дәмін көрейік. Дәмін көрейік. Жүр, жүр. Келіп тұрған. Киелі су ғой. Бісміллә. Бісміллә. Бісміллә.